Бүгін білдіршіндер үшін ерекше демалыс, себебі көптен күткен БПФР фестивалі өтіп жатыр. Ал шара дәстүрлі түрде биыл 13-ші мәрте ұйымдастырылған. Ал барлығы басқасында жүрген Айнұр Ілиясова. Дәл қазір менің жанымда осы ауқымды БПФР фестивалін ұйымдастырушы Айнұр Ілиясова. Қалыңыз қалай? Күннің астында шауып жүрміз мінекей. Құдайға шүкір, бәрі жақсы, халық келіп жатыр, халықтың ықыласына бөленіп жатырмыз, барлығы риза. Бұл фестивальден келген аналар, балалар не алады өздеріне? Бұның басты мақсаты отбасын нығайту. Енді, мысалы үшін қараңыз, отбасына жүрген кезде күнделікті тіршілік нәрсе, ол нәрсе кейде шаршатып та жібереді. Ал осындай конкурстарға барлығы бірдей келсе, барлығы бұл фестивальді кішігірім дәстүр ғып есептесе, сол кезде әрине отбасындыға ятседі. Өзіңіздің қыздарыңыз неге келмеді? Өзімнің қыздарым қазір келеді. Ашық аспан астында өтіп жатқан балалар фестивалі пикник форматында 9 сағатқа созылған шарада қоғамдық пікір көшбасшылары, медицина мамандары, психологтар және медиа жұлдыздар да бой көрсетеді. Бүгінгі шарада мен Аша Матайды кездестіріп қалдым. Аша, кіммен келді, не істеп, қалай демалып отырып, өзінен сұрап білетін боламыз келді. Қайырлы күн, Аша, сізді көргенімізге қуаныштымын. Енді ана ретінде келіп отырсыз, қыздарыңызға демалыс қалай өтіп жатыр? Керемет, жақсы ұнауда. Үйде бала тәрбиесімен кім айналысады? Барлығымыз бірлесе. Кімнің сөзі қатты өтеді қыздарға? Менің. Сен қорқады ма? Менен қорқады, иә. Үйде барлығы еркелетеді, жоқ деп айтпайды, тайт деп отыратын мен. Ал әкесімен қарым-қатынасы? Еркелейді. Еркелейді, я ол қатты еркелетеді, және мен ұрысқан кезде жүрегі ауырып, түрінен көріп тұрасың, бар-бар-бар анжаққа деп, қарама-қарама деп сөнген. Еркелетеді, омаларың дұрсайын ба, мақ-мақ дейін ба, қатататататат дейін ба, деп маған қарап тұрады, айта алмайды бірақ та, я деп. Аналар көп тренинг алады, психологтарға барады дейді, өзіңіз сондайларды қолданасыз ба? Жоқ, қолданбаймын, өзімнің ата-анамнан қандай тәрбие алдым, соны ұрпақтарыма жалғастырамын. Ал осында ауқымды шараның мақсаты қоғамдағы өзекті мәселелер мен отбасылық құндылықтарды нығайту және балалар тәрбиесі тақырыптарын қозғау және сондай мәселелерді шешу. Дәл қазір мен кішкентай блогерларымызды көріп қалдым. Қыздар, сәлем, көңіл-күйлерің қалай? Сәлеметсіз бе, бәрі жақсы. Демалыс қалай өтіп жатыр? Сейчас все проходит очень интересно. Здесь есть мороженое, сладкие ваты и все, чтобы дети были счастливы, бегали радостные. Фестивальдан сендерге ең ұнаған қай жері болып жатыр? Наверное, игры и то, что здесь что-то разыгрывают. Аламинка, витаминка мен Адёка отбасылық фестивальге анасымен бірге келген. Өте жақсы өтіп жатыр демалыс. Балаларға осындай фестиваль ұйымдастырып жатқан адамдарға мұнда бір рахмет, балалар өте жақсы демалып жатыр. Өзіңіз бала тәрбиесіне қатысты тренингтарға, психологтарға жүгінесіз бе? Иә, әрине, мен балаларға қатысты тренингтарды өте жақсы көремін, олар өте пайдалы деп ойлаймын. Қыздарыңыздың тәрбиесіне кім көбірек атсалысады? Ата-әжесі, ата-анасы? Бірінші кезекте әрине біз, папасы мен мамасы, бірақ әжесі мен атасы да әрине өздерінің тәрбиесін енгізіп жатыр. Атамыз қазақша сөйлетуге тырысады қыздарымызды. Сол жері өте жақсына. Мен бүгін БПФР-дің танымал оператор Азамат Дулатовты көріп тұрмын. Байқасам, Азамат өзінің үш қызымен бірге демалуға келген. Ал қасында әйелі жоқ. Не себепті жалғыз жүр, қазір өзінен білетін боламыз. Әдетте балалар аналармен жүреді ғой. Бүгін әке ретінде сіз өзіңіз жүрсіз. Біздің мамамыз бүгін жұмыста, так что біз бүгін әкемен жүрді. Қиын емес па үш қызбен? Жоқ, керемет. Ну, аналарға қиын негізі, әкелерге сәл жеңілірек, оларға көп қиындық түседі ғой. Киіндіру, тәрбиелеу, біз деген жай көмектесеміз қасында негізі өте қиын жұмыс негізі. Үйде бала тәрбиесімен көбіне кім айналысады? Бәрі, ата, апасы, мамасы, бір-бірімен өздері тәрбиелейді өздері. Сіздер көңіл-күйлерің қалай? Жақсы. Нау жатыр ма демалыс? Жақсы. Жақсылап демалыңыздар, рахмет көп-көп. Рахмет сізге, рахмет. Бүгінгі БПФР фестивалі жоғары деңгейде өтіп жатқаны сөзсіз. Шара 9 сағатқа созылатын болады. Онда Марсельдің жеке ән кеші «Каникул офлайн 2» фильмінің көрсетілімі өтеді. Сонымен келесі БПФР-де кездескенше.